90 жыл талмай халқының жырын жырлаған Сара Сөзкені атам екенім бір ғалам. Биыл Алматы облысы Жамбыл аудандық атам екен қоғамдық саяси әлеуметтік экономикалық басылымына 90 жыл толды. Талай талантты ақын жазушы, қаламгер журналистер шыққан газеттің торқалы тойы аудан орталығы ұзынағашта өтті. Атамекен газетінің мерейтойына орай өткізілген іс-шараға елімізге белгілі ақын-жазушы журналистер мен жалпы оқырман жиналды. Бұл басылымда Балғабек Қыдырбекұлы, Сейдахмет Бердіқұлов, Оспақан Әубәкіров сынды көрнекті жазушылардың алғашқы шығармалары жарық көрді. Газеттің тарихы, жетістіктері, шығармашылық ұжымы туралы көрсетілген бейнесюжет әсерлі шықты. Жалпы алғанда енді 90 жыл тарихы бар аудандық Атамекен газетінің ойы болатын орны бар. Баспасөз өзінің орталығында. Сондықтан біз енді осындай Жамбыл атамыздың тұмар бейнесімен шығып келе жатқан Атамекен газетіміздің әрқашан мақтан тұтамыз, құрметтейміз. Әрине біз сол арқылы өзіміздің биігімізді бағындырдық, сол арқылы оқырмандарымызды таптық. Сонымен бірге осындай үлкен марапаттарға ие болып отырмыз. Газетте әр жылдары белгілі жазушы қаламгерлер Нағашбек Қапалбекұлы, Күмісжан Байжан, Есенқұл Жақыпбеков, Рәтбек Терлікбаевтар басқарды. Ардагерлерге құрмет көрсетілді, алғыс хаттармен марапатталды. Басылымда шығармашылық жолын бастаған жандар бүгінде танымал журналистер. Мына жерде газетте оқысаңыз, бүгін батырлар мен ақындар ерлі және редакторлар өмірі деген сөз бар, қарасаңыз. Сөйтсек, Социалист Қазақстан редакторы, Лениншіл Жастың редакторы, Қазақстан Пионерінің редакторы, Азия халықаралық газетінің редакторы бәрі осы жерден шыққан. Газеттің жалпы таралымы 5500 дана. Апталық басылым мазмұнды мақалалар, сүбелі сұхбаттар, тарихи тағылымды дүниелерін оқырманға ұсынып, халыққа қызмет етіп келеді. Алмас Садуақас, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Алматы облысы.